Бәріңе сәлем, сендермен MC. Бүгін біз Hive MC серверінде Gravity ойын ойнайтын боламыз. Ендеше бастайық. Иә. Welcome to деп ойын басталуға аз-ақ қалды, әрине. Өздеріңіз көріп жатқандай, мына жерде бізге бұл кішкене көрсетеді, қандай карталар болады. Мысалы, бірінші карта фастфуд дейді, екіншісі панда, үшіншісі астероид. Осы астероид қиындау. Төртіншісі СПУ, білмеймін әйтеуір, төртіншісін білмеймін. Бесіншісі Gravity Sprite па, сондай. Міне, ойынымыз да басталды. Мына жерде бізде суға түсу керек. Главный суға түсе алмадым. Блин, суға түсу кәдімгідей қиын болып жатыр. Ай. Давай, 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 су, су. Ай, қиын, қиын. Өте қиын, достар. Су, су. Ой, красавчик. Міне, портал. Тез, тез. Порталға кетейік. Ең үздік бестіктің қатарына кіріп алсақ болды. Ең үздік бестіктің қатары. Мына жерде бір жерден түсуге болады негізі. Бірақ қай жерде екенін білмей жатырмын. Міне, міне, міне. Ой. Соғылып қала береді. Міне. Түсіндім, түсіндім. Түсіндім, түсіндім. Түсіндім, түсіндім. Yes. Портал А. Төрт жақта порталдар ма, не? Келесі астероид. Осы астероид қиындау негізінде. Осы жер түк көрінбейді. И то мына картада загружаться етпей жатыр. Е, астероид оңай, оңай болып қалды. Ә, уже үш орын дайын тұр. Төрт бес қана қалды. Осы төрт бесті өтсем болды. Дайынмын деген сөз. Қатып қалып жатыр. Жай шын қатып қалып жатыр. Мына новый карта екен, мына бірінші рет ойнадым. Новый карта. Новый картасы бар. Соны бұрынғы карталарды қойғанда кішкене өтіп беруші еді сіздерге оңай. Мына өттік. Бұл оңай болды кішкене. Қанша? Үшінші ма, төртінші ма попыткадан өттік. Келесі бесіншісі. Gravity Split. Е, осы қиындау, осы қиындау. Тура осы қиындау. Мына облакаларды өшіріп тастайыншы. Настройка, настройка графики. Облако. Мен мына Optifine-мен ойнаған соң облаканы таппай жатырмын. Онда уақыт жоғалтпай тезірек ойнай берейік. Бесінші орын. Бесінші орын болсам екен. Yes. Бесінші болатын шығармын деп үміттемін. Ой. Осылай. О, бесінші орын. You finish it. Ең үздік бестіктің қатарына кірдім. Өзім қуанып тұрмын. Ал, достар, рахмет осы ойынды көргендеріңізге. Өзім қатты қуанып тұрмын. Үздік бестіктің қатарына кірдім, әрине. Ал ендеше сіздермен қоштасатын уақыт келген сияқты. Егер осындай гравитиларды көп көргілеріңіз келсе, онда осының астына лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бірақ дизлайк қоймай қойыңыздар. Және не болды, соны мына комментарияға жазып кетіңіздер, мен соларды қайталамауға тырысамын келесі жолы. Жарайды, қош, сау болыңыздар. Сау.